Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыдағы Сары Төбе ауылының оқушылары жөндеуі аяқталмаған мектепте білім алып жатыр. Бюджеттен 32 миллион теңге бөлінген құрылыс екі айдан бері мәресіне жете алмай отыр. Жеке меншіктегі дүние мүлікті жариялау 90 айының 31-де аяқталады. Акция барысында Қарағанды облысында жалпы құны 43 миллиард теңгенің мүлікі жекешелендірілген. Қарағандылы құқық қорғаушылар жаңа технологияны пайдалануда. Октябрь аудандық нөмірі 3-ші соты кезекті отырысын онлайн түрінде өткізді. Қарағандыдағы Сары Төбе ауылының оқушылары жөндеу аяқталмаған мектепте білім алып жатыр. Бюджеттен 32 миллион теңге бөлінген құрылыс екі айдан бері бітпей қойды, дейді ата-аналар. Кесірінен балалар шатыры толықтай қалыпқа келтірілмеген, сыз тартқан бөлмелерде оқуға мәжбүр. Мәселенің мән-жайы келесі материалда. Ширек ғасырдан бері бірінші рет өткізіліп жатқан жөндеуге ата-аналармен бірге оқу орнының басшылығы да қуанып еді, бірақ ол қуаныштары ұзаққа созылмады. Өйткен осыдан екі ай бұрын басталған жөндеу сағызша созылып келеді, дейді. Бір күндік нәрсе емес, болашақта келешекте баладардың өмір үшін салынып жатқан нәрсе. Сонда біз не үшін үстіп жиылып айтып отырмыз дегенде, сол болашақ баладардың өмір үшін айтып отырмыз. Сонда мынаны дұрыстап салып берсе деген тілегіміз бар. Нам письмо пришло, что 30 сентября срок закончился, и вы должны зайти. Ашық-шашық электр жүйелері, жабылмаған шатыр, ал мектептің кіреберісіндегі құрылыс материалдарынан аяқ алып жүрудің өзі қиын. Дәл осындай жағдайда қазір 100-ге жуық оқушы білім алып жатқан көрінеді. Ал жаңадан салынған терезелер аңғал-саңғал, халықтың жанына бататыны да осы. Ремонт бітпей жатып, балаларды, оқушыларды кіргізді, енді осы заңымызға сәйкес, осы жүйеге. Мынандай тақта деген мысал үшін болады ма? Балаларда бәрі перспектива, бәрі болу керек. Сондай халық құрылыс жұмыстарының сапалы жүргізіліп жатқанына да күмәнмен қарайды. Тұрғындар мердігер компания өкілдерінің арзан құрылыс заттарын сатып алғанын айтып отыр. Ал мектеп директоры ата-аналарының шағымы негізсіз, дейді. Сөзінше, о бастан ақ 1950 жылы салынған ғимаратты жөндеуге 32 миллион теңге бөлінген. Дегенмен бұл жұмыстар жақын күндері аяқталады, дейді білім мекемесінің басшысы. Бұл мектепте қабырғалары тұрған. Мен айтып кетейін, қазіргі уақытта коридорларда жаңа есіктер салынған, терезе салынған. Енді андай-мұндай кемшіліктер болады, олсыз болмайды ғой. Сол енді мына жаңғыру мәселесі сияқты шығар мүмкін. Мынау жаңа ақша дұрыс бөлінбей қалды, кішкене материал сомы кішкене тоқтап қалды. Сонда себептермен осы кішкене кешігіп қалды. Ал құрылыспен айналысып жатқан мердігер компания өкілдері болса, кінәні өздерінен көрмейді. Болды, түгел аштық. Мынаның бәрі ол оңай жұмыс емес қой. 901 квадрат ол оңай емес, мынаның бәрін с нуля салдық қой, былайша айтқанда. Жергілікті әкімдік болса, ақша ретімен жұмсалып, жөндеуге бас көз болып жүрміз деп ақталады. Алайда бұл жауапқа тұрғындар сеніңкіремеді. Олар шенеуніктердің халық алдында есеп берулерін сұрайды. Өйткені сағызша созылған жөндеуден өзге ауылда бас ауыртатын басқа да мәселелер де бар. Наразы жұрт елді мекенде медициналық бекеттің жоғын алаңдап, жолында сапасы әбден жүйкемізді тоздырды, деп отыр. Ни асфальта нету, такие ямины кругом, это вообще невозможно, автобус не будет ходить. Алмас Мұсабеков, Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал мүлікті жария ету науқан аясында тұрғындардың жеке меншігіндегі 43 миллиард теңге сомасындағы дүние мүлік жекешелендірілді. Бұл деректер облыс әкімдігінде өткен жиында анықталды. Акцияға Қарағанды, Жезқазған, Теміртау қалаларының тұрғындары белсене атсалысқан. Мүлікті жариялау барысында тұрғындар негізінен қорда қарысын жекешелендіруге белсенділік танытқан. Мемлекеттік кірістер департаменті 204 арнайы декларация қабылдап, 40 миллиард теңгенің көлемінде қаржы мен қазына белгілі болған. 42 айының өзінде ғана жасырын 3 миллиардтан астам қаржы анықталды. Тұрғындар сонымен қатар жылжымайтын мүліктерді де жекешелендіруде. Сараптама нәтижесінде байқағанымыздай, соңғы 9 айда акцияның жеке меншіктегі 4,8 миллиард теңге жарияланып, жалпы 53% орындалған. Жыл соңына дейін Қазақстанда 148 нысан жекешелендірілуі мүмкін деп жоспарлануда.
шетелде немесе Қазақстанда сақталған дүниемүлік пен қаржы заң аясында тұрғынның тұрақты мекенжайындағы есепшотына аударылады. Сондай-ақ кейбір адамдар өз қазынасын басқа бір мекемелердің атынан тіркеген. Облыс әкімі осындай қитұрқы амалдарды кешіре отырып, оларға кепілдік беру мәселелерін белгіленген ереже аясында жүзеге асыруды ұсынды. Ең бастысы халық өзінің жариялаған қазынасының күйіп кетпейтінін және мемлекеттің қорғауында болатынын білуі тиіс. Бұл жекешелендіру белгілі ережемен конституциясында жүзеге асып, оны тұрғындар тиімді пайдалануы қажет. Ертең өкінбейтіндей. Жылжымайтын мүлікті жариялауға Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қалалары мен Жаңаарқа ауданы белсене атсалысуда. Ал Приозерскіде мүлдем жекешелендіру акциясына ешкім қатыспаған. Дегенмен ұсыныстар түсіп, бүгінде комиссия қарастырып жатыр. Нұрмұхамед Әбдібеков қала және аудан әкімдеріне түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жаңа қызмет үлгісін насихаттай отырып жалғастыру тапсырды. Жекеменшік мүліктерін жариялау акциясы биылғы желтоқсан айының 31-іне дейін жалғаспақ. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері Қарағанды облысында 556 жол көлік оқиғасы тіркелген. 9 айдың есебі бойынша 102 адам қаза тауып, 98 тұрғын түрлі деңгейлі жарақаттар алған. Бұл деректер облыстық әкімдікте жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелеріне арналған жиын барысында айтылды. Отырысты облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өткізді. Өткен жылғы 9 айлық көрсеткішпен салыстырғанда Қарағанды облысында жол көлік оқиғаларының саны 15%-ға дейін төмендегендігі байқалады. Көлік апатынан қаза тапқандардың саны да 18%-ға кеміген. Бұл деректерді жергілікті полиция қызметі беріп отыр. Жиын барысында балалар мен жасөспірімдердің жол бойында қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша облыстық білім басқармасының тарапынан жасалынып жатқан жұмыстар да қарастырылды. Жол бойында балалардың жарақатына жол бермеу мақсатында әкімшілік полиция қызметкерлерімен бірлесе алдын алу жұмыстарын жүргізеді. Осы мақсатта мектептерде 299 жас жол қозғалысы инспекторларының үйірмесі жұмыс жасайды. Оған 3000-ға жуық бала қамтылған. Сонымен қатар оқушыларды тасымалдау да тәртіпке сай жүргізіледі. Қалалық аудандық білім бөлімдерінде мектеп оқушыларын тасымалдауға жауапты мамандар жұмыс істейді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жол көлік оқиғаларының кесірінен болатын жарақаттар болашақ ұрпақтың өміріне үлкен қауіп туғызатынын айтты. Сол себепті де балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытындағы шараларды арттыру керектігін тапсырды. Мектеп оқушылары арасында демалыс басталмай жатып, түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Әсіресе жазғы демалыстарда балалардың қатысуымен жол көлік оқиғалары жиі орын алып жатады. Өткен жиында жергілікті полиция қызметінің мамандарына аса қауіпті аумақтар жөнінде ақпарат дайындауды тапсырғанмын. Мәлімет қайда, неге қай жерге ескерту белгісін, қай жерге жаяу жүргінші жолағын орнату бойынша ұсыныстар бермейсіңдер. Сонымен қатар Асылбек Дүйсебаев облысымыздағы жол бойындағы медициналық құтқару бекеттерінің жұмысымен танысты. Төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аясында облыс территориясындағы республикалық маңызға ие автокөлік жолдарының бойында жаңадан 7 медициналық құтқару бекеті бой көтергендігін мәлімдеді. Бойындағы медициналық құтқару бекеттерінде бригадалар тәулік бойы үзіліссіз еңбек етеді. Жұмыскерлер 15 күн сайын ауысып отырады. Мұнда жол көлік оқиғасынан зардап шеккендерге алғаш көмек көрсету үшін қажетті ең жаңа заманауи құрал-жабдықтар қолданылады. Жиын қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев жауапты мемлекеттік органдар мен қалалық аудандық әкімдік қызметкерлеріне жол бойында қауіпсіздікті қамтамасыз ету және өзекті мәселелерді шешу бойынша бірқатар нақты тапсырмалар жүктеді. Алмас Мұзабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық құқық қорғаушылар жаңа технологияны пайдалануда. Октябрь аудандық нөмірі 3-ші соты кезекті отырысын онлайн түрінде өткізді. Қостанай облысындағы түзеу мекемесінде жазасын өтеп жүрген азамат сотқа ғаламтор арқылы бейне байланыс жүйесінде қатысты. Октябрь аудандық сотында азаматтық іс қаралды. Онда Қостанайдағы 161-4 түзеу мекемесінде жазасын өтеп жатқан Владимир Романенко мен Баян Тустықбаеваның пәтерге таласу ісі қарастырылды. Шара аясында қорғаушы шағымданушыны жақтаса, Романенко оған видео байланыс арқылы жауап берді. Сот жүйесі қызметіне заманауи ақпараттық технологияларды енгізу, халықтың сот қызметіне барынша қол жеткізу қамтамасыз ету үшін бейнеконференция байланысы арқылы
Казахстан Республикасының ішкі істер министрлігі департаментінің қылмыстық атқару жүйесі департаментінің Тізеу колониясы мен азаматтық іс бойынша жазасын өтіп жатқан жауапкердің қатысуымен қашықтықтан сот отырысы өткізілді. Сот отырысында бар мәселе ашық талқыланды. Владимир Романенко балалар үйінде өсіп, оны Тустықбаевтың туыстары асырап алып, кейін үйге таласқан екен. Соттың шешімі бойынша пәтер Романенконың атына тіркелгендіктен және шағымданушының арызы негізсіз болғандықтан пәтер Владимирдің атында қалды. Енді жазасын өтеуші белгіленген мерзімі аяқталған соң өз үйін иеленетін болды. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда заңсыз түрде жұмыс істеп келген 13 мигрант елдеріне қайтарылды. Үкіметтің рұқсатынсыз еңбек еткендердің жетеуі Тәжікстан мемлекетінің, ал бесеуі Өзбекстанның азаматтары екендігі анықталған. Аймағымызда заңсыз табыс тауып келген шетелдіктерді Қазақстан мен Өзбекстан шекарасына дейін полиция қызметкерлері өз көліктерінде шығарып салды. Насим Чони Абдужамиль Тәжікстан мемлекетінің азаматы. Оның Қарағанды қаласында тұрғанына 14 жыл болған. Сөзінше 7 жасында елімізге келіп, әртүрлі жұмыстарды атқарыпты. Түскен табысын 3 ай сайын атанасына салып жіберіп отырған. 22 жастағы мигрант жақын арада Қарағандыға қайтып келмекші. Я здесь сколько лет здесь, я себя не считаю, что я. Осы жылдар ішінде мен өзімді бөтендеп сезінбеймін. Өйткені Қарағанды қаласында мен үйреніп кеттім. Менің отбасым осы жерде, төл құжатым дұрыс болғанда қалушы едім. Бұрын қазіргідей қиын болмаған, бәрі де оңай болатын. Бірақ Насим Чонидің жақын арада оралуы мүмкін емес. Себебі ағымдағы жылдың ішінде Қарағанды облысының соты мен елімізде жүруге негіз болмағандықтан 355 шетелдік елден аластатылған болатын. Солардың 315 өз еркімен кетсе, ал 44 азамат заңды бұзып жасырын түрде елде тұрып жатыр. Көші-қон полициясы мыңнан аса шетелдіктерді тексеріп, нәтижесінде шекарасу заңдылығын бұзғандардың жартысын ұстап алған. 31 адам я жүр, оларда қазір табылғаннан кейін оларды бүкін шығарамыз. Может, өз еріктерімен шығып жатқан шығар оны тоже. Күнделікті біз олардың шекарадан өткен өтпеген қадағалап отырамыз, тексеріп. Көші-қон полициясы мен шекара қызметкерлерінің қарауымен босқындар шекараға жеткізіледі. Алдағы уақытта жер аударылғандардың аты жөні арнайы базаға енгізілмек. Нәтижесінде олар 5 жылға дейін елімізге орала алмайды. Айнұр Бержанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Психикалық ауытқушылықтар мен дерттер Қарағанды облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары бұл мәселені жиі көтеріп жүр. Аталмыш мекеме ұйымдастырған кезекті семинар барысында көп жағдайларда психикалық ауытқушылықтарға алып келетін жан күйзелісі жайында әңгіме өрбіді. Жан күйзелісі. Көп жағдайларда дәл осы жағдай психикалық ауытқушылықтарға кеп соқтырып жатады. Мұны Қарағанды облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары да растап отыр. Бұдан қалай сақтануға болады? Психикалық төзімділікті шынықтырудың қандай жолдары бар? Бұл тақырыптардың барлығы да арнайы ұйымдастырылған семинарда талқыланды. Жиынға облыс емханаларының бас дәрігерлері, әлеуметтік қызметкерлер мен психоневрологиялық диспансердің мамандары арнайы шақыртылған. Стрессы в настоящее время. Бүгінгі таңда жан күйзелісінен қашып құтылу мүмкін емес. Бұл қоғамда орын алып жатқан экономикалық саяси өзгерістер, бұл жұмыстағы қарапайым түсініспеушілік те тіпті қоғамдық көліктегі керіс те болуы мүмкін. Сол себепті де адамдардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау арқылы олардың психикалық төзімділігін шынықтыруымыз керек. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығындағылар психикалық денсаулықты сақтау шаралары мен психоневрологиялық диспансердің мамандары ғана емес, адамдармен тікелей жұмыс жасайтын барлық қызметкерлердің айналысқаны маңызды екендігін айтады. Сол себепті де бүгінгі ұйымдастырылып отырған дәрістің өзектілігі өте жоғары. Байрақты бәсекеде еліміздің намысын қорғаған спортшымыз Қарағандыға оралды. Ақжігіт Оралов самбодан Румынияда өткен әлем біріншілігінде 3-ші орынды өз қанжығасына байлап қайтты. Дүбірлі додада ол 100 келіден артық салмақ дәрежесінде белдескен. Жүлдегерді анасы жаттықтырушысымен бірге достары да күтіп алды. Ақжігіт Оралов самбо және қазақша күрестен спорт шебері. Әлем біріншілігіне жаттықтырушысымен бірге бір жыл бойы дайындалған. 4 мәрте боз кілемге шыққан жерлесіміз ақтық сында сүрініп, қола медальді қанағат тұтты. Бұл ақжігіттің ірі додадан алған алғашқы жүлдесі емес. Өткен жылы да әлем біріншілігін жүлдегер атанған болатын. Палуан алдағы уақытта Қазақстан барысы турнирінде бағын сынап көрмекші. Ақжігіт байрақты бәсекеде қарсыластарының қарымы мықты болғандығын айтады. Дегенмен бар білгенімді қолданып, өз есебімді жібермедім, дейді палуан. Ересектер арасында айналам. Сол жастар құрамасына шықтым, осы соңғы жарысым еді.
сол жақсы аяқтап енді ересектер құрамасына дайындалдым. Мен өз ағайым 10 жасынан бері дайындап келатыр. Аслан Жамбота Қанатұлы деген кісі, сол кісі бауымды айқап осындай жарыстарға дайындап осындай үлкен додаларға жіберіп отырады. Биылғы әлем біріншілігіне 15 мемлекеттің өкілдері қатысты. Аталмыш дода Румынияның Бухарест қаласында өткен болатын. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Ардаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Сарыарқа хоккей клубы сырт айдындағы өткізетін ойындар сериясын сәтсіз бастады. Нефтекамск қаласында жергілікті Торыспен кездесу өткізген қарағандылықтар 4-2 есебімен жеңіліс тапты. Мұның себебін Сарыарқаның бас жаттықтырушысы Торыс жігіттерінің сан басымдылығын тиімді пайдаланғандығымен түсіндірді. Сарыарқа сырт айдындағы ойындар сериясын Торысқа қарсы ойынымен бастады. Қос қарсылас бірнеше мәрте кездесіп, алма кезек жеңіске жетіп отырды. Сол себепті де бұл ойын бітіспес қарсыластардың тартысы еді. Қарағандылықтарға Нефтекамск қақпасына жылдам шайба салудың реті келді. Нериус Алишаукас ойынның 3-ші минутында күшті соққы жасап, шайбаны қақпаның төменгі бұрышына бағыттады. Торыс қонақтардың қатарында ойыншы қолуын нәтижесінде есепті теңестіріп кетті. Өз қақпаларына шайба жіберсе де, қарағандылықтар ойын ережесін бұзумен айдыннан қолуларын тоқтатқан жоқ. Дегенмен қос қарсыласта бұдан нәтиже шығара алмады. 2-20 минуттықта Торыс айдындағы сан басымдығын тиімді пайдаланып есепті 2-1-ге жеткізді. Көзді ашып жұмғанша қонақтар Иван Исаевтің нәтижелі соққысының арқасында есепті теңестірді. Ал кездесудің 35-ші минутында кезекті рет ойыншылар санының басымдылығына ие болған Торыс тағы да алдыға шықты. Кездесудің 3-ші кезеңінде де қарағандылықтар ойын ережесін жиі бұзумен болды. Айдын иелері болса кезекті рет сан басымдылығын өз игіліктеріне пайдаланып кетті. Игорь Артрамонов таблодағы есепті 4-2-ге дейін жеткізді. Бұл есеп төрешінің соңғы сықырғына дейін сақталды. Ойын барысына өз бағасын берген қарағандылық ұжымының бас жаттықтырушысы Торыс ойыншылары Сарыарқа жігіттерін ойын ережесін жиі бұзғандары үшін шайбамен жазалады деп мәлімдеме жасады. Ойыншылар саны тең болғанда біздің команда қарсыласса мықтырақ болды. Дегенмен бүгінгі ойында кездесу тағдырын, сан басымдылығын тиімді пайдалану қабілеті шешті. Біз ойыншылардың қуылуының кесірінен өз қақпамызға 4 шайба кіргізіп алдық. Соның кесірінен осындай нәтиже. Жігіттер барын сала ойнады. Алайда Торыс сан басымдығын тиімді пайдаланды. Ойын барысына талдау жасап, қателіктер бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы сырт айдындағы кездесулер сериясын жалғастырады. 13-ші қазан күні біздің спортшылар Ижевск қаласында жергілікті Ижсталь ұжымымен күш сынасатын болады. Құрметті көрермендер, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.